Жаңақорған ауданы Түгіскен елді мекенін сан қырлы шежірені қойнауына бүккен тарихтың алтын қоймасы ма дерсіз? Себебі бұл өлкеде киелі мекендер көп ақ. Бір аңыздан екінші аңызы туындап, әрбір төбесі өзінің тағылымды тарихымен, аңыз әпсанасымен адамды өзіне еріксіз елтеді. Түгіскеннің төңірегінде орналасқан Аққорған қамал қаласы да талай тағдырлар мен талай тарихты бұйығы жатып өзінің қойнауына бүгіп жатыр. Жаңақорған төңірегінде жалпы тарихи ескерткіштер бай жер ғой. Мынау Сыр елінің, Сырдарияның жоғарғы ағысын әулиелік ел дейді, төменгі ағысын батырлар ел дейді. Соның бірі мынау Аққорған қаласының орнында тұрмыз қазір. Жан жағында әулиелі кісілер жатыр. Қарашайық, Үсен шайық деген кісілер жатыр, үлкен әулиелі. Мынау оңтүстігінде Зақиядин шайық, төменгі қарай Сафуядин орын қойлақ деген кісілер жатыр. Осы Аққорған қаласының осы жерде өмір сүріп, осы жерде мекен еткен кісілер. Жалпы бұл жердегі кісілерді осы қаланың атымен Аққорған қожалар деп атайды. Жалпы қаланың аты Аққорған деп аталу себебі екі түрлі деректерде айтылады. Бірі жан жағындағы жердің құрылысының сол топырағының бетіндегі ақ көбіктеніп жататын түсінмен байланыстырып Аққорған деп атаса, екінші үлкен бекіністі қала болған, сауда саттығы өте үлкен болған, сондай бай қала болған, ақ мәрмермен жасаған, содан аппақ боп көрініп тұр деп айтады. Аққорған қаласының атауы 14-15 ғасырларда Қазақ хандығының кезіндегі Сыр бойындағы дамыған қалалармен қатар аталады. Мәселен, Рузби хан өзінің Түркістанның 30 бекініс атты еңбегінде Сырдың сол жағалауындағы Арықкөк, Өзгент сияқты ұлы шаһарлармен бірге осы Аққорған қаласында қатар айтады. Негізінен бұл Аққорған қаласында сауда саттық, сонымен қатар суармалы егін шаруашылығы өте жоғары деңгейде дамыған екен. Сол 14-15 ғасыр деп болжалап отыр. Жалпы айтқанда соны орта ғасыр деп айтады. Жалпы енді аумағын көріп отырсыз, аумағы өте кең, биіктігі де 10 метрдің жобасындай биіктігі бар. Екінші Абдулла хан осы жерден өтіп бара жатып, осы Аққорғандың жанында өзінің әскерлерін тоқтатып, осы жерде демалып, ат шалдырып, мынау сондай демалып, сондай бір жағдай жасағанда сол әскерлеріне жететін азықты осы төңіректен жинаса, қанша рет жинаса да табыла беретін болған. Сонда бұл Аққорған қаласының айналасындағы егістің, бұршақтың, арпаның, тарының сондай мол өнім алатында көрініп тұр. Жан жағында жатқан қыштардың сынықтары, көзенің сынықтары, тағы да бір басқа сол бұйымдар сол Өзгент қаласы мен Аркөк қаласындағы бұйымдарға сол ғасырдың бұйымдар екеніне дәлел болып жатыр. Бұл қаланың қирауында алдыңғы уақыттарын ол дөп басып ешкім айта алмайды. Кейінгі уақыттарда сол мынау жоңғар шапқыншылығы 1723 жылы басталды деп айтады ғой кейбір деректерде. Сол жылдары сол 50 жылдың арасында үлкен соғыс болған дейді осы Аққорған аумағында. Кейбір жазба деректерге қарасақ, Аққорғанда астықтың мол қоры болған екен. Бұл жердің жергілікті халқы жер жыртып егін салған. Мәселен, Сығанақ, Арықкөк, Өзгент сияқты ірі шаһарлар астықты өздеріне осы Аққорғаннан тасыған. Заманында ел билеген апайтөс хандардың аяғы, тұлпарының тұяғы тиюімен де бұл Аққорған қаласы қастерлі. Мәселен, 1581 жылы Өзгентке жасаған жорығы барысында Абдулла II осы Аққорған қаласын жанай өткен екен, ал 1582 жылы Қазақтың болашақ ханы Тәуекел Ибадулла II сұлтанмен осы Аққорған жерінде кездескен.
Асанғайырдай абыздың тілімен айтар болсақ, Аққорғанның жері малға жайлы, егін салуға шұрайлы жер. Әр бұтасының түбінде құдды бір әсім ет жатқандай. Жалпы Аққорған адамның аты емес, бұл қамал қорғанның аты. Кезіндегі жаугершілік заманда анталаған жау қайта-қайта соғыс аша бергеннен кейін бабаларымыз ұйымдасып осы төбені үйіп салған екен. Негізінен бұл Аққорғанның биіктігі 20 метр, ұзындығы 4 шақырымды, ал ені 3 шақырымды құрайды екен. Сонымен қатар бұл жерде кезінде қарауыл төбелерде болған деседі. Алыстан қараған кісіге ақшаңдақ болып көрінетін болғандықтан бұл жерді бағзы бабаларымыз Аққорған деп атаған екен. Аққорған қаласы географиялық тұрғыдан алып қарағанда стратегиялық маңызы өте зор аумақта орналасқан. Мәселен, Сығанақ, Сауран, Арықкөк және де Өзгент сияқты өрнегі өзгеше шаһарлардың дәл ортасынан ойып тұрып Аққорған орын алған. Негізінен бұл қаланың ескі орны бүгінгі күнде жақсы сақталып жетіп отыр. Бұл жерге ең алғаш зерттеу жұмыстары 1970 жылы Отырар археологиялық экспедициясының негізінде жүргізілген. Жалпы бұл қаланың Аққорған аталуының басты себебі алыстан аңдап қараған кісіге бұл жердің жері кебір болғандықтан ба шөккен түйе сияқты әппақ болып көрінеді екен. Осы жердегі Жақып аталарымыз, сол Төлек аталарымыз осы Аққорғанның жанындағы кебірден порық қайырады екен. Порық қайыру деген сөз сол мынау кебірдің бетінде таң ертең күн шығар шықпаста ол шықпен сол бетіндегі аппақ көк болып жатқан сол аппақ көк болып жатқан бетін сыпырып мынау қамыстың жуан түрінмен ортасын тіліп соған алып әкеліп жинап қазанға қайнатып содан бір өздерінің тәсілдерін қосып тағы да порық шығарады екен. Бұл Аққорғанның порығын осы жердегі ақсақалдар айтуы бойынша Аққорғанның порығын жауғат мынау жерде Ақжол деген жер бар тағы да. Сол жерде де кебірлі жер ғой енді. Ол жердің сол Ақжолдың порығын аңғат деген әңгіме бар. Соған қарағанда сол Аққорғанның порығының күшті мықтылау болғаны ма деп айтылатын да шығар. Аққорған қалашығы жаңа айтып отырмын ғой, Өзгентпен қатар, мынау Аркөк деген шаһармен қатар орта ғасырлық деп айтамыз. Осы күнге дейін бұл мынау мемлекет тарапынан келіп, өзі тыңғылықты әдейілеп зерттелген мынау жерді қазып, болмаса бір шұрып жасап көрілген емес менің есебімше. Жалпы бетін көріп, бетіндегі нәрселерді зерттеп кетеді. Бұның сол бетінен шығып жатқан мынау қыштар, бұл жерден де сол теңгелерден теңгелерді табылып жатады беттерінен, бірақ келіп табылып жатқан теңгелердің сол жазулары өкінішке орай көрінбейді, білінбейді жазуы. Өйткені жердің бетіндегі мына кебір сол мыс теңгелердің несін жеп қойып отыр. Ер тоқым қирап, ер құлаған кезде елден береке кетті. Ал елден береке кеткен уақытта Аққорғандай алып қамалдар үйіндіге айналды. Тамырсыз тасқа жазылған тарихымыз көмілді. Ал бүгінгідей бейбітшіліктің бесігінде тербелген берекелі уақытта Аққорғандай шаһарға зерттеу жұмыстарын жүргізсек, үлкен ғылыми жұмыстарға арқау болар дүниелерді табармыз анық. Расында туған өлкенің әрбір қиыршық құм мен түйіршік тасын
ардақтауды бір сәтте болсын естен шығармағанымыз абзал. Бұл туған өлке хабар, тарихымыз түгел, болашағымыз баянды болғай.